Еркектен өткен қаншер, жауыз, тиран жоқ. Сәуле Әбділдахан қызы. Белгілі қоғам қайраткері. Журналист Сәуле Әбділдахан қызы ер адамдар туралы өткір жазба қалдырды. Бұл туралы ол Facebook желісіндегі парақшасында жазған. Еркектен өткен қаншер, жауыз, тиран жоқ қой. Өз балаларында, әйелінде, туыстарында балталай салады. Өзгелерді де оп-оңай өлтіре салады. Адамзат пайда болғалы бері тарихты қарасаңыз, адамзаттың қан суша төккен тирандар тек еркектер, императорлар, патшалар, хандар, корольдер, президенттер, Цезар, Македонский, Шыңғысхан, Наполеон, Гитлер, Сталин, Путлер, миллиондаған, жүз миллиондаған адам. Тұтас тайпалар мен ұлттар осындай өз эгосына, өз амбициясына тұншыққан жауыз, қаншер, топаста тиран еркектердің кесірінен жойылды. 21-ші ғасырда соғысып, бірін-бірі қырып жүрген адамзатты ештеңемен ақтауға болмайды. Әділетсіз жауыздар жер ананы қанға бөктірді. Не үшін? Әйел өмір сыйлаушы, өмір жалғастырушы. Бейбітшілік символы болса, еркек өмір түзуші, тоқтатушы, өлтіруші. Жоюшы соғыс құмар қаншер. Соғыс символы екен. Элементарны. Бала жасағанды біліп, оны асырауды. Тәрбиелеуді білмейтін, өз баласына алимент төлеуден қашып жүретін сорлылық, жауыздығы мені-мені. Солардың кейбіреу депутат болып, әкім қара болып, халықтың мәселесін шешпек. Абылды өлтірген қабыл, адам ата перзенті. Құдайдың да мейірімі мен қайырымының шегі бар. Ақыр заман бүгін орнаса мейлі. Біз одан басқаға лайық емеспіз деп жазды Сәуле Әбділдахан қызы. Естеріңізге сала кетейік. Өткен аптада Ақтауда әкесі үш баласын азаптап өлтіргені туралы ақпарат әлеуметтік желіде тараған болатын. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.